Семейде рейдтік іс-шаралар қатаң түрде жалғасуда. Бұл жолы тойханалар мен кафелер тексерілді. Естеріңізге сала кетейік, Шығыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес бұқаралық және салтанатты іс-шараларды өткізуге тыйым салынады. Өйткені қалыптасқан эпидемиологиялық жағдай көпшілік шараларды ұйымдастыруға мүмкіндік бермейді. Ол үшін Қазақстан Республикасының әкімшіліктік құқық бұзушылықтың тармағы кодексінің 425 бабы 1 тармағы бойынша әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Осы мақсатта бізде бүгін мобильный группа жұмыс атқарып жатыр. Жәнегі 4-5 тойханаларды аралап шықтық. Соның ішінде жәнегі бір тойханадан туған күн бекен сондай массовый мероприятие болып жатқаны анықталды. Осындай шаралар жүргізіліп жатыр. Шаралар ретінде жәнегі 425 баптың 1 тармағы бойынша әкімшілік іс қозғалды. Халықтың санитарлық эпидемиологияға қарсы іс-шараларды сақтауын бақылау мақсатында облыстағы 19 қала мен аудан бойынша 128 мониторингтік топ құрылды. Семей қаласында 9 мобильді топ жұмыс істейді. Облыс бойынша 1 қазаннан бастап 1700-ден астам рейд жүргізіліп, 9000 нысан қамтылды. Анықталған санитарлық талаптарды бұзушылықтар бойынша жалпы сомасы 34 миллион теңгеге 400-ден астам айыппұл салынды.